Эфирміз әрмен қарай жалғасады. Бүгінгі күннің тақырыбын достықтың туын биік ұста деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 8-72-62. Белсенді болыңыздар, сіздердің белсенділіктеріңіз біз үшін әрқашанда маңызды. Я орта толсын демекші, кезекті меймандарымыз да келіп студия төріне жайғасқан екен. Солай сіздерге таныстырып өтсем. Бүгін бізде қонақта Анаға тағзым орталығының қолөнер үйірмесінің жетекшісі Жолдыбайқызы Жазира, Мұрзабек Кәусар, Мадрейм Маржан және де Мадрейм Аружан келіп отыр. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Бәрекелді. Тамаша. Таңғы жалпы бүгінгі күндеріңіз таңғы бағдарламамен басталып отыр. Бәрекелді. Енді өзіңізден бастасақ, үйірме жетекшісі ретінде қай уақыттан бері осы Анаға тағзым орталығында қызмет атқарып келесіз? Бір жылдың көлеміндей болып қалды. Мәссаған. Тамаша. Енді не қып келе жатырмыз? Орнығып келе жатырмыз. Орнығып келе жатырмыз. Тамаша. Қазіргі таңда осы уақытқа дейін бітіріп кеткен, бітіргені бар, бітірмегені бар 100-ге жуық. Қоластыңызда сол 100-ге жуық шәкірт бар ма? 100-ге жуық шәкірттің 50 шақтысы бітіріп кетті. Қазіргі таңда 50 шақтысы қолымда. Бәрекелді. Соның мынау үшеуі келіп отыр. Үшеуін алып келдім. Таныстырып өтіңізші жалпы. Мадрейм Маржан, Мадрейм Кәусар, екі әпкелі сіңілі, және Мұрат қызы Кәусар. Мұрзабек Кәусар. Мұрзабек Кәусар. Бәрекелді, тамаша. Енді өздерің осы қолөнер саласына қызығушылықтарын қай уақытта туды? Сол жайлы айтып өтіңдерші? Мен негізі өзім басым интернеттен осы сумкаларды көрдім. Және неге жасап көрмеске деп осы Анаға тағзым орталығына келдім. Бәрекелді, тамаша. Енді өздерің кім түрткі болды жалпы қолөнер үйірмесіне келулеріне? Кім алып келді демекші? Аналарын алып келді. Бәрекелді, тамаша. Енді мынау біздің алдымызға өздерінің дүниелерінде қолтаңба туындыларыңды алып келген екенсіңдер. Таныстырып өтіңдер. Мынау сөмке менікі, осынша уақыт жасап шықтым, мынандай материалдар кетті деп. Жалпы. Мынау біз қолымда, мысалы, алдығындағы сөмке кішкентай қалтасша деп айтсам да болады. Кімнің дүниесі бұл? Кім жасап шықты? Кәусар. Мен жасап шықтым. Бұған бір аптада кетті. Мәссаған, бір аптаның ішінде осындай туынды жасап шықты, не? Жалпы нелерді дейміз, қанша бисер кетті, моншақ кетті демекші, материалдар дегендей? Лескамен және моншақпен жасалады, сол арқылы жасаймыз. Бәрекелді. Жазира ханым, енді өзіңіз көмектескен шығарсыз? Әрине, ақы. Бастап қысында негізі бізге қиындау болды. Қазір мен қатысып жүргеніме 2 айдай болып қалды, сондықтан да қазір бұлмаған оңай соғады. Тамаша. Қазір таза сан қойларға арналған не екен? Қазіргі таңда тренд болып жатқан сөмкелер осыған қызығып, қыздар осы үшін келеді үйренуге. Тамаша. Былайша айтқанда берік, басқа да сөмкелерге қарағанда өзіндік әдемі көзге бірден түсетін анық екен. Тамаша. Енді өздерің айтып өтсеңдер, қайсысы сендердің дүниелерің, қанша уақытта жасап шықтыңдар дегендей? Лескамен бисерден жасаған, бұған 2 пачкада кеттім. Мәссаған, көк сөмке менікі дейсің бұл. Бәрекелді, тамаша. Әдем көрінеді екен. Енді өзің қайсысын жасап шықтың? Айта ғой. Мына фермер сумканы маған 3 бисерден жасағанын қоса. Бәрекелді. Бір лескадан жасағам. Тамаша. Ерке қызымыз екен, көрініп отыр. Бәрекелді, тамаша. Енді осы бисерден басқа қолөнерден қандай дүниелер жасайсыңдар жалпы? Сол жайлы айтып өтіңдерші. Сөмкелерден басқа? Ленталардан гүл жасаймыз, тағы да басқаларымыз. Тамаша. Тігінге, Маржан, тігінге қатысамыз. Тігінге қатысамыз. Мәссаған. Былайша айтқанда дайын келіндердің бірі екен, былай? Бәрекелді. Енді өзіңізден сұрағым келіп отыр. Осыншалықты дарынды балаларды байқауларға алып барып, жүлдегерге іліктіріп жатқан кездеріңіз бар ма? Жарыстарға қаншалықты біз бірнеше нелерге бардық. Бірнеше выставка дейді ғой, жәрмеңкелерге, бірнеше көрмелерге бардық. Сол жерден біраз қыздарымыз сумкаларын сатып, ақшалы болып қайтқан күндеріміз болды. Тамаша. Былайша айтқанда кәсібін дейсіз. Иә, біраз қыздарым қазіргі инста парақшасын ашып, сол жақтан инста арқылы сумкаларын сатып, заказ алып, әжептер, бизнес леди бұлар. Бәрекелді, тамаша. Жас келсе іске дейміз ғой, былайша айтқанда. Иә, дұрыс. Қазірде елді таңғалдыру қиын болды ғой, былайша айтқанда. Қазір елде
бір өзгеше нәрсені іздеп тұрады да, бұрынғыдай маталардан мысалы крокодилдан тігілетін сөмкелерге қазір қызықпайды былайша айтқанда. Барлығы эстетика, талғам демекші осындай сөмкелерді іздейтіні анық. Шынымен де сатып жатқан жағдайларым бар екен. Қазірде де сатып жатсыңдар ма жалпы? Қол қалдыңдар ма? Негізі 10 шақты сумкам болған өзімнің. Оның көбісін сатып жібердім, үстіне пайда көріп. Маша бәрекет. Сумкалары қомақты ақша тұрады. Иіп ашып алу керек, иіп ашып кәсіпкер болу керек онда. Бәрекет, тамаша. Енді өзіңде қанша сөмке саттыңдар енді? 10 сөмке саттыңдар, не қателеспесе ме? Бәрекет, енді өздерің қанша сөмке саттыңдар? 5 сөмке саттыңыз. 5 сөмке? Жалпы туысқандардың тараптарынан жалпы ұсыныстар бола ма? Маған осындай сөмке тік берші, балама дегендей, қызыма дегендей. Мектеп уақытында мұғалімдері заказ алған, қасында құрбылары заказ алып, ой, келіп тұрып, мен заказымда бар әпке деп тұрып қоқ отыратындар бар. Тамаша. Енді өзіңіз айттыңыз ғой, 100 не бар дедіңіз, шәкірт болды дедіңіз, оны 50 бітіріп кетті, 50 қазіргі таңда оқу үстінде дедіңіз. Жалпы балалардың қызығушылығы көп сияқты ғой осы. Көп, өте көп. Күнде жазылады. Бізде үйренейікші, бізде үйренейікші. Жазғы демалыс болып отқанын, қазір қолы бос, аналары барып, қызарын өздері тасып, өздері алып келе үшін, қаз күнде жазылып жатыр. Бәрекелді, енді жазғы каникулға шыққанға дейін өздері мектепте оқыдыңдар. Сол кезде енді осы құлы өнермен бірге тақ тоқыма дедіңдер, тігін өнеріне қатсаңыз. Тігін өнеріне. Одан тақсы мектеп бар дедіңіздер, соған бәріне үлгересіңдер ма жалпы уақытта? Екі неде ғой, екі сменде ғой. Азанда оқитында түсте келеді, түсте оқитындар азанда келеді. Тамаша, енді былайша айтқанда ата-аналарға құлақ қағыз. Балаларыңыз телефонға телмірген болса, гаджеттен үнілмей отыратын болса, осы бір дүниені жасау үшін кәдімгідей келсеңіздер болады. Ана тағзым орталығына кәдімгідей зейінді талап етеді. Демаласыздар, гаджеттен не аласыздар, балаңыздың өнерін алып тіпті кәсіпкер болуға жол ашады. Кәсіпкер, аха. Бәрекелді, тамаша. Мынандай мүмкіндіктен неге пайдаланбасқа? Тамаша, риза болып отырмын өздеріңізге. Және өздеріңізге де рахмет айтамыз осындай шәкірттерді, жастарды тәрбиелеп жүргені үшін өзіміздің басымызды иіп алғысымызды жеткізгіміз келіп отыр. Тағы енді басқа да енді қазіргі таңда өздерің жасап жатқан, жасау барысындағы дүниелерің бар ма? Аяқталып қалған дегендей мысалы. Қандай нені жасап жатсыңдар? Мысалы менде осы моншақтардан кейбір моншақтар артық қалып қалады. Сол артық қалып қалған моншақтардан тіпті галстук жасап жатамыз. Мәссаған. Моншақтардан галстук тапсыру керек екен эфирге, онда бірден көзге түсетін тамаша. Бәрекелді. Енді одан тас қандай дүниелер ерекше? Алқалар, білезік алқалар. Бәрекелді. Ерке қызым сөйлемей отыр екен, ерке қызымызды араластырайықшы. Қандай дүниелер жасайсың өзің? Ұнайды ма қан? Бос уақытыңда немен айналысасың мысалы? Мен сумкаларды тоқимын да, ана қалған моншақтардан шкатулка сондайларды тоқимын. Ана көрсеттеу болады. Бәрекелді. Шкатулканы көрсеткен жүрде. Шкатулкасын ұстап. Құрметті көрермендер, қоп диша дейміз ғой, қолай шеткенде. Қоп диша, аха. Ашып көрсеттім. Ай, тамаша. Бұлай шеткенде, оңай көрінеді, бірақ қиын жұмыстардың бірі. Уақытты талап етеді. Төзімділікті береді. Бір жақсы жері қол моторикасы ғой. Жалпы бастысы зейін мен ол төзімділікті талап ететін нелердің бірі. Осындай көріп отырмын, бір шама қолөнерге келген азаматтарымыз бен азаматшаларымыз, кішкентай бүлдіршіндеріміз келеді, барлығында бір байқайтын асыл қасиеттері бар да. Өте сабырлы, төзімді, байсалды, жауап бергендердің өзінде де кәдімгідей өзіміздің қазақ қызына тән тонмен дейміз ғой, былайша жауап береді. Міне осындай егерде қазақ қызы байсалды тәрбиелейтін болса, ондай осындай қол моторикасын дамытатын, зейінді талап ететін, байсалдылыққа үйрететін осындай үйірмелерге құрметті көрермендер өздеріңіздің қара көз қыздарымызды жібергеніміз дұрыс екен. Бәрекелді, тамаша. Енді арман мақсаттарын сұрап өтсек, болашақта кім болғыларың келеді? Ойландыңдар ма осы сұрақ бойынша? Иә. Кім болғың келеді? Мысалы, мен болашақта осы кәсібімді дамытқым келеді, және де дәрігер болғым келеді. Бәрекелді, тамаша. Каусар деген брендпен сөмкелер шықсын осындай дүниелерде, біз саған тілектеспіз алдағы уақытта. Ерке қыз, саған енді лақап ат қой, мен ерке қыз болсын мен үшін. Мен заказдарды жасап, магазин сумкасын шығарғым келіп тұр. Магазин, сен де кәсіпкер боласың, болашақ. Ай, тамаша. Ерке қыз деп қой брендінің атын сол кезде.
Микрофон мне обсуждаешь? Дизайнер болгун келеди, осылайша дүниелер. Жалпы, кейбір кезде қағаз бетіне көліктердің нобайын түсіріп, сөмкелердің нобайын түсіріп, өзіңдік фантазиямен келтіретін кездерің бар ма? Ям, бар. Суретке машықтан қатысын, Бұл тігінші қызым бұл. Тігінге қатысқалы 3 ай болды. Бірнеше киімдердің үлгісін тігіп үйрендік. Қазір таңда киіп те жүреді. Тамаша, қандай қыздар, былайша айтқанда жеке кәсіпкерлер отыр, мен деген алдағы уақытта брендін қалыптастырады. Одан тақсы дизайнеріміз отыр екен. Бүгін бір шығармашылық өнер болды ғой, былайша айтқанда өнер нелерінің эфирлерінің бірі болып отыр. Керемет сұхбат, рахмет. Енді өзіңізге айтатыныңыз, енді жалпы бала тәрбиесінде нені баса назарға аудару керек? Өзіңіз бала тәрбиелейсіз бе жалпы? Иә, бала тәрбиелеймін. Үш баланың анасымын. Жалпы неге назар аудару керек ата-аналарға қазіргі сәтте? Қазіргі сәтте сол ең бірінші баланың тәрбиесіне күнделікті енді қазірне гаджетте отырсыздар ғой, соны шектетуге тырысып жүрміз. Өте жа баланы уақытын бәрі сол бір неге алып қояды. Сол өзімнің үлкен осы қыздармен жасты қыздарым бар, оларды осы қолөнерге естеп жетелеп жүрмін. Олар да осы сумканы тоқиды, сурет те салады, домбыраға да қатысады. Бос уақыттарын әйтеуір неге осындай шару немен құр босқа кетірмеге тырысып жүрміз. Тамаша. Енді етікшіге жармас демекші, енді өзіңіз қолөнерде тұрып, балаларыңызға қолөнер үйретпесеңіз әрине өзіңізге қателік етін. Бірақ ондай емес екен, өзіңіз балаларыңыз да өнерлі, өзіңіз секілді жалпы қолөнермен шұғылданып келе жатыр. Шұғылданады. Тамаша. Енді өздеріңізге бүгінгі тақырып бойынша сұрақ қойыншы, жалпы өздерінің ең жақын құрбыларың, достарың бар ма? Сол жайлы айтып өтіңдерші, есімі кім, жалпы қай уақыттан бері дос болып келатсыңдар дегендей. Менің мектепте ең жақын құрбым бар, аты Мерей. Ол Мереймен әр өткізген күнім маған ұнайды. Тіпті қазір анақтағызым орталығында да көптеген құрбылармен танысып, бір-бірімізбен жақын құрбымыз, бір-бірімізді іздеп тұрамыз. Бәрекелді, тамаша. Сол. Осылайша Мерей деген досым бар дейсің. Мерей деген жақын деген. Бәрекелді, тамаша. Еркеліс. Менде мектепте ең жақын досым аяулым деген қыз. Онымен мен 7 жыл уже дос болып жатырмын. Керемет. 7 жыл, бәрекелді. Қазақтың киелі саны деп қоясың. Иә. Тамаша, енді өзіңде. Менде мектепте жампа дұшқан бар. Ол аты Еркен Асыл. Мен әр күнім өте қуанышты өтемін. Оо, бәрекелді. Мен 6 жыл дос болдым. 6 жыл? Бәрекелді. Керемет. Біршама жылдық достықтар бар екен. Достықтар, иә. Бала достық ең берік достықтарының бірі ғой, былайша айтқанда қандай жағдай болмасын жанынан табылады, бірге қуансаң қуанады, бірге жыласаң жылайды демекші, мұң шеріңді бірге ақтаратын досың болмаса бұл әлемде аяқ басып жүрген нетенің дегендей ғой, былайша айтқанда. Бәрекелді, енді өзіңізден де сұрап өтейік, сіздердің достықтарыңыз енді былайша айтқанда бір шама жылдық тәжірибесі бар дегендей. Иә, дос деген өзі кең ұғым ғой. Дос болу деген ол қуанышқа да қайғыға да бірге болатын өмірлік бір тірегің ғой. Достың ақшамен сатып алмайсың да, таразға тартып алмайсың да, керемет бір байлық қой. Ол байлық әрбір жанда болу керек. Достың өзінің түрлері көп. Айтады ғой, не деп, тұмсықтан қан шыққанша, кеудеден жан шыққанша, қалтаңнан мал шыққанша дейді ғой. Әрбір досың өмірлік досың болу керек қой. Саған сырыңды айта алатын, мұңыңды айта алатын, бір құрбыңмен бір шай ішіп шықсаң, соның өзі бір ана психологтың бір сеансына кіріп шыққандай боласың ғой. Жеңілдеп қаласың дейсіз ғой. Бәрекелді, тамаша. Сондай дос деген адамға керек ол, дос деген. Қазіргі таңда өте қажетті нәрсе ғой. Аллах тағаламызды бәрімізді бір адамға мұқтаж болып етті ғой, былайша айтқанда адамның күні адаммен демекші. Біз шынымен де бір бірімізбен байланыс орнату арқылы іштегі мұнымызды шығарамыз, сол арқылы әрине денсаулығымызға да өзіндік оң септігін тигізетініміз анық. Жалғыз адамдарды көреміз, мұңайып тұнжырып қалған, стрессте күйзелісте жүреді, былайша айтқанда өз денсаулығын өздері құртып алып жататын бар. Егер де бір досың болса, бір шама уақытпен сіз айтқандай шай ішіп отырып тәттімен кәдімгідей бір мұң шегіңді тарқатып алсаң жеңілдеп қаласың ғой, кәдімгідей арқаңнан бір ауыр жүк түсіп
кемелденіп қалатынғаны өте орынды айттыңыз. Бәрекел, тамаша, енді дост етіп қой, достармен болған қызықты оқиғаларымен бөлсеңдер. Қандай қызықты оқиғалар болды өтіп жалпы? Мысалы, мен достармен бірге қыдырған біз, мартқа барған біз, коньки тебіп, әр күнімді қызықты өткізген. Бәрекелді, бар уақытым бос болса, үнем достармен барып, серуендеп, сейіндеп қайтам дейсің. Бәрекел, тамаша. Өзіңде енді қандай қызық болдың? 7 жыл дос болған, 7 жылда қызық болған жағдай. Мен достармен көбінесе далаға шығып, мартқа барып, ойнап жүретін едік. Бәрекелді, енді өзіңде? Мен достармен әр жерге қыдырамын, пикник жасап, мектепте әңгіме айтып жүреміз ғой. Бәрекелді, енді мен осындай бір қызық сұрақ қойғым келіп отыр. Қазіргі, былайша айтқанда, зет ұрпақтар дейміз ғой, интернеттің балалары дейміз. Қазіргі балалар далада қандай ойындар ойнайды? Мысалы, бізде тығылыспақ дейміз, секірмек дейміз, соқыр теке дейміз, былайша айтқанда, одан тақсы мақ дейміз ғой, былайша айтқанда, секіріп ойнайтын ойындар болып. Қазіргі балалар сондай ойындарды ойнай ма? Далада қандай ойындар ойнайсыңдар өздерің достарымен? Сол жайлы айтып өтіңдерші. Мысалы, мен далада біз волейбол ойнаймыз. Волейбол ойнағаннан кейін сергіп қаламыз. Ал балалар болса, далада футбол ойнап жүреді. Бәрекелді, тамаша. Барынша салауатты өмір салтымен сақтанып келесіз. Біз құрбыларымыз мақ ойнаймыз, қоласпақ ойнаймыз. Бірге жүреміз барлығымыз. Бәрекелді, тамаша. Біз қыздармен волейбол, ішке респект, ыстық картошка, қатырспақ соларды ойнаймыз. Ол ойынның тұрттары бар екен. Әлі де бар екен ол ойындар. Ішке респект, ыстық картошка деген біздің заманда да ойнады. Шынымен де қарап отырсаңыздар, үш түрлі заман нелер отыр ғой, ұрпақтар отыр. Сіз аға буын өкілдері, біз қазіргі жастар осы. Одан тақсы енді болашақ өзіміздің жастарымыз, қолғанатымыз, былайша айтқанда сенімді азаматтарымыз ғой, осыларға артамыз ғой, болашақтың барлығында дамытатын осылар демекші. Шынымен де осылайша біз өзіміздің түрлі замандағы ойындарымызбен танысып алған жағдайымыз бар. Бірақ қарап отырсақ, бұрынғы ойындар әлі де бар екен, даланың ойындары. Бәрібір де даланың ойындарына жетпейді ғой, қазірде гаджеттен бас тарту керек. Кішкене ойды, зейінді шаршап келген кезде бір қоласпақ ойнап, кішкене сейіл құрып қайтқанның өзі кәдімгі бір өзіндік адамға демалыс беріп жататын анық. Қазіргі не балалар өстіп далаға шығып ойнағанда қуанамыз. Қуанамыз ғой, шынымен де. О, бар екен ғой, ойнап жатқандар деп қоямыз. Қызығып далаға шығыңдар деп айтып отырамыз үйдегілерге де. Иә, бұрында бізді ата-аналарымыз үйге тамаққа кіргізе алмайтын ғой. Иә, иә. Түнде кіріп, қараңғы подъезде жүріп жүреміз, артымыздан біреу қуып келе жатқанда әйтеуір үйге жететініміз бар. Қазіргі балалар шынымен де енді көпке топырақ шашпаймыз, ондай балалар да бар. Күні кешке дейін далаға жүреді. Жалпы күннен энергия алып, өзіндік денді сауығы болып жатқан азаматтарымыз бар. Бірақ өкінішке орай басым бөлігі телефонға телмірген. Онлайн ойындар бар, одан тақсы неше түрлі орыс контенттер бар. Синий тракторды білмейтін адам сат қалмады ғой бұл жерде. Папалян, папалян, синий трактор едеткен андық кеттік бәрімізде. Бәрекел, тамаша, енді осындай көңіл күйде енді өзіңізге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Енді болашақта аналарға тағзым орталығынан бөлек өзіндік үйірме ашу ойда бар ма мақсатта? Иә, бар әрине. Қыздарға бұдан да моншақ емес, басқа да қолөнердің түрлерін үйреткім келеді. Көреміз, уақыт көрсетер. Ойда бар. Уақыттың еншісінде дейсіз ғой. Иә, уақыттың еншісінде. Бәрекелді, тамаша. Енді жалпы өзіңіздің бойыңызда, өнеріңізде қандай осы тігіншіліктен басқа, тағы қандай өнерлер тоғысқан, ерекше атап өтер қолөнер бойынша? Мен негізі немін сурет. Сурет? Ооо, тамаша. Суретімді оқуын бітірген ғой. Бәрекелді, тамаша. Сурет маманы мен бірнеше жыл жұмыс жасадым. Мен қазір анаға тағзым ортағына келіп, тігін үйірмесін, қолөнер үйірмесін аштым. Бәрекелді, тамаша. Енді жалпы сурет өнерінде балаларға насихаттау барысында өзіңді ұстаз болуға мақсатыңыз бар ма? Жалпы ойыңызда болған ма? Бар, иә, бар. Негізі сурет ол жан жақты ғой. Мысалы тігін үйірмесіне де сурет өте қажет. Ол киімнің лекаласын түсіруге ол сенің қолыңнан сызу келу керек. Ол көйлектің суретін салу керек. Көшеден келіп былай кіре салмайсың дегенде. Сол үшін барынша айтып түсіндіруге, үйретуге талпынып жатырмыз. Қыздарым жақсы, өте керемет. Бірнеше қыздарым қаншама киімдер тігіп, қазір мектеп формасы дейді ғой, мектеп формасын айтып тігіп, қыстық киімдер тігіп шықты.
Енді риза болып отырық, балаларымыз не жатыр, өздерінің пайдалы уақыттарының бәрін осы, неге өздерінің кәсіптеріне айналдырып жатқандарына көз қуантады. Алда уақытта тір адам тіршілігін істейді, етті тірі азаматтардың бірі болып отырып, азаматшалардың бірі болып отырып, өздерінің жалпы өнерлерін де осылайша дамытып жатқан көріп, өзім де қуанып отырмын. Алда уақытта енді уақыт боп келгендеріңе көп-көп рахмет. Алда уақытта енді өздеріңе сәттілік тілейміз. Қашанда болсын, оқуда озат болыңдар, ата-аналарының көз қуанышы болыңдар. Осындай жалпы арман мақсаттарыңа жетіп, біреуің модель, біреуің дизайнер демекші, біреуің тағысы жеке кәсіпкерлердің бірі болуларына тілектеспіз. Әрқашанда жолдарың болсын, үнемі жүздерімен күлкі кетпесін. Ал енді өзіңізге тілер, мен сізге вообще бөлек тілек қояйынды. Былайша айтқанда осындай шәкірттеріңіз көп болсын, көз қуанышыңыз болып жүре берсін, жеткен жетістіктеріңіз үнемі әрмен қарай толағай табыстармен елене берсін деген ниетіміз бар. Арман мақсаттарыңыз нық болсын, үнемі бала тәрбиесінде атқарып жатқан жұмысыңыз алғыспен елене берсін. Ой, рахмет. Бәрекелді тамаш, енді Құралы ханым жібермей, сіздерді жамбыл жұртшылығына айтар, туған туыстарға айтар тілектеріңіз болса. Айтар тілектеріңіз бар ма? Құрбы құрдастарыңа, туған туыс, ата-ана демекші. Тілек бар. Аха, сәлем жолдап қойсаң болады. Сәлем деп, гүлденген әлем деп. Мама, папа, сәлем, мерей сәлем. Бәрекелді тамаш. Мама, папа, анашым, әкешім, құрбыларым сәлем. Бәрекелді. Мен анаға тағзымға сәлем айтамын. Мен ояқта өте көп заттарды үйренгенмін. Тамаша, жарайсы. Енді өзіңіз сәлем жолдап отырсаңыз, жамбыл жұртшылығына айтар жүрек жарды тілектеріңіз. Барлықтарыңызға табыс тілеймін, жұмыстарыңыз алда жүре берсін, биіктен көріне беріңіздер, бақытты ғұмыр тілеймін сіздерге. Иә, қадірмен, рахмет тағы да айтарымыз. Алда уақытта жамбыл жаңалықтарыңыз болса, біздің студиямыз есігі сіз үшін әрдайым ашық. Бәрекелді қадірменді көрермендер, біз өз кезегімізде таңды сюжеттер легін жалғастырамыз. Экраннан алыстамаңыздар.